Қазір әлемдегі электр станцияларының үштен бірі қазақстандық уранды пайдаланып отыр. Осы ретте еліміз үшін атом электр станциясын салу, оны қолдану әлдеқайда тиімді дейді сала мамандары. Бұл туралы Алматыда өткен дүниежүзілік ядролық қауымдастық ұйымдастырған халықаралық конференцияда айтылды. Дүние жүзі бойынша 2050 жылға дейін атом электр қуатын қолдану 3 есеге дейін ұлғаюы мүмкін. Атом саласындағы көшбасшы елдердің өкілдері АЭС электр энергиясын тұрақты әрі тиімді өндіріп, парникті газдар шығындыларын азайтады дейді. Мамандар атом станциясын салу үшін ең басты халықаралық серіктестікті сәтті таңдау маңызды екенін айтады. Мы сегодня с нашими коллегами обсуждаем. Біз бүгін әріптестерімізбен бірге АЭС-тің мүмкіндіктері туралы талқылап жатырмыз. Мұнда қуаттылығы 1200 мегаватт құрайтын ірі реакторлардан бастап орташа қуатты реактор, аз қуатты реактор кешені бар. Нақты технологиялық шешімді Қазақстанның мамандары айтатын болады. Қазақстан уранның ірі экспорттаушыларының бірі. Ядролық реакторлардың жұмысы үшін ядролық отынның тұрақты жеткізілуі өте маңызды. Әлемдік атом энергетикасының қуаттылығы артып келе жатқандықтан біз жанармай жеткізуде жалпы проблемаға тап болуымыз мүмкін. Осыған байланысты Қазақстанның бәсекелестік артықшылығы бар.